Медицинаның соны жетістігі Шалғайдағы ауылға да жетті. Қызылорда облысы Қазалы ауданының Ақсуат ауылында заманауи зертхана ашылды. Сайын даланың қиянында орын тепкен қоныстың тұрғындары үшін бұл үлкен қуаныш. Өмірбек ақсақалдың соңғы уақытта денсаулығы сыр беріп жүр. Дәрігерлердің көмегіне жиі жүгінеді. Сондықтан да өз тұратын ауылда емдеу мекемесінің ашылғанына қатты қуанғандардың бірі болды. Қазір міне аты арытып алысқа бармайды, үйдің жанынан ақ дертіне шипа тапты. Анализ осы арада тапсырамыз. Қанды, қант бар ма, бәрін ясай, анықтап береді. Қазір қан тапсырсақ, бір уақытта кейін айтады, қантың бар ма, жоқ па, бәрін айтып отыр. Өмірбек қарияның ауыз толтырып айтып отырғаны емханадағы заманауи зертхананың жұмысы. Расында да бұл Шалғайдағы елді мекен үшін маңызды жаңалық. Лабораторияға аппарат жоқтығына байланысты біз аудан орталығына жіберсек, науқастарды қазіргі таңда біз өзіміз анықтаймыз. Физиопроцедура жасайтын аппараттар бүгін жоқтығынан біз аудан орталығына жіберсек, енді қазір өзіміз науқастарды дер кезінде ем береміз. Ақсуатта бұған дейінгі емдеу мекемесі ескі, оның үстіне ыңғайластырылған ғимаратта орналасты. Таптар ем жасауға мүлдем қолайсыз бөлмелерде науқастарға тиісті дәрігерлік жәрдем көрсету мүмкін емес еді. Мемлекеттік бағдарлама аясында былтыр жаңа емхана салынды, жұртшылық игілігіне берілді. Ал биыл емдеу орны жаңа құрал-жабдықтармен толықты. Қызылордадан Арке Берікбекқызы, Нұрбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы.